Саламатсыздар ма 8-ші сынып оқушылары, алгебра пәнінен 3-ші тоқсанға арналған ТЖБ тапсырмасының бірінші нұсқасын түсіндіретін боламын. Егер қажет болса, каналымда жалпы нұсқасы және екінші нұсқасы бар, каналға өтіп қажетті нұсқаларды қарасаңдар болады. Және алгебра пәнінен бөлек оқушылар каналымда геометрия және физика пәндерінің сабақтары бар, каналға өтіп қажетті сабақтарды қарасаңдар болады. Ал енді оқушылар, бұл ТЖБ-да 6 тапсырма беріледі. Барлық тапсырма түгел орындалған жағдайда 20 ұпай қойылады. Бірінші тапсырма: кестеде аяқ киім өлшемдерінің сатылу жиілігі көрсетілген, жинақталған жиілікті табыңыз. Яғни оқушылар 39-ші размерден 2 аяқ киім сатылған, 40-ші размерден 3, 41-ден 5, 42-ден 6, 43-ден 4 аяқ киім сатылған екен. Жинақталған жиілікті табу үшін осы сатылған аяқ киімдер сандарын қосамыз. Яғни 2 қосамыз 3-те 5 болады, оған 5-ті қосамыз 10 болады, оған 6-ны қосамыз, оған 4-ті қосамыз 20 болады. Демек бізде дұрыс жауап болады екен. Ал енді оқушылар, екінші тапсырмада f от x тең болады минус x квадрат қосылған x функциясы берілген, f 1-ді табыңдар. Яғни x орнына 1-ді қойған кезде f от x, яғни y қаншаға тең болады, соны табатын боламыз. Сонда оқушылар, f 1 деп аламыз да, x орнына 1-ді қоямыз, минус 1-дің квадраты қосылған 8 тең болады. 1-дің квадраты 1 болады, жақшан алдында минус деген таңба бар, минусты қоямыз, сонда қосылған 8 тең болады 7-ге. Сонда жауабы 1-де 7 болады екен. Оқушылар, келесі 3-ші тапсырмада f от x тең x квадрат минус 6x минус 7 функциясы берілген. Астында берілген графиктің симметрия өсінің теңдеуін жазыңыз. Б-сында ox өсін берілген функция қандай нүктеде қияды? В-да oy өсінің қиылысу нүктесінің координатасын табыңыз, ал Г-да функция графигін салыңыз. Оқушылар, А тапсырмасы бойынша x-ті табамыз. X тең болады m-ге. m-нің өзінің табу формуласы бар, минус b бөлінген 2a. Оқушылар, мұнда бізде a 1-ге тең, b минус 6-ға тең, ал с минус 7-ге тең. Енді орнына қоятын болсақ, мінекей мұнда формулада минус бар, минус 6-ны қойсақ 6 болады, 2-ні көбейтеміз 1-ге, сонда 6-ны бөлеміз 2-ге тең болады 3-ге. Енді оқушылар, Б тапсырмасы бойынша y-ті 0-ге теңеп аламыз. Мұнда біз f от x-ің орнына 0-ді қоямыз, сонда x квадрат минус 6x минус 7 тең болады 0-ге деген квадрат теңдеу шықты. Енді дискриминант табамыз. b квадрат минус 4асы b минус 6-ға тең, квадраттаймыз, минус 4 көбейтеген a 1-ге тең, көбейтеміз с-ны, яғни минус 7-ні. 6-ның квадраты 36, қосамыз 28-ді, тең болады 64-ге. 64 бізде 0-ден үлкен, демек 2 түбірі болады екен. Енді біз x1 мен x2-ні табамыз. Минус b плюс минус түбір астында d бөлінген 2a тең болады. b бізде минус 6-ға тең, формулада минус бар, сонда 6 болады. Плюс минус түбір астында 64 бөлінген 2 көбейтілген 1. Сонда оқушылар, 6 плюс минус 8 болады, бөлеміз 2-ге. Енді x1 мен x2-ні табатын болсақ, 6-ға қосамыз 8, 14 болады, 2-ге бөлеміз 7 болады. 6-ны азайтамыз, минус 8-ді минус 2 болады, 2-ге бөлеміз минус 1 болады. Сонда ox өсімен берілген функция қандай нүктеде қияды екен? Жауабын жазып қояйық. 7-де 0 нүктесінде және минус 1-де 0 нүктесінде қияды екен. Ал енді оқушылар, В тапсырмасы бойынша x-ті 0-ге тең деп аламыз. Сонда y тең, x-ің орнына 0-ді қоямыз. Мұндағы x-ің орнына минус 6 көбейтілген 0, минус 7 тең болады. 0-дің квадраты 0, 6 мен 0-ді көбейтсек 0 болады. Мұнда бізде y минус 7-ге тең болады екен. Ал енді оқушылар, Г тапсырмасы бойынша осы берілген мәліметтерді қолданып графигін саламыз.
Оқушылар, мінекей симметрия өсі 3-ке тең болған. 3-ті қойған кезде бізде y минус 16-ға тең болады. Қиылысу нүктесі жаңа таптық. Минус 1-ден 0 болды және 7-ден 0 болды. Енді осы нүктелер қосқан кезде берілген функцияның графигі мінекей тармағы жоғары бағытталған парабола шығады екен. Келесі оқушылар 4-ші тапсырмада 100 метр қашықтыққа жүгіруде 8-ші сыныптың обалары төмендегі көрсеткіштерді көрсетті. Мінекей мұнда кестеде берілген 0,15 қадаммен интервалдық кестені құрыңыз, алынған көрсеткіштердің арифметикалық ортасын табыңыз. Оқушылар, ең алдымен 0,15 қадаммен интервал кестесін құрып аламыз. Одан кейін мұндағы барлық сандарды қосамыз да 10 оқушыға бөлеміз. Оқушылар, мінекей ең кішкентай 15,9, оған қосамыз 0,15 16,4 болады. 16,4-ке қосамыз 0,15-ті 16,9 болады. Мінекей осында 0,15 қадаммен, яғни осындай интервалдық кестені құрып аламыз. Енді оқушылар 15,9 пен 16,4 аралығындағы сандар мінекей екеу, мұнда екеу, мынау сандар бізде бір рет кездеседі, мұнда мынау сандар бір рет, мынау сандар бір рет кездеседі екен, ал соңғысы 3 рет кездеседі екен. Сонда барлығын қосқанда 10 болу керек. 2, 4, 5, 6, 7, мінекей 10 болады. Енді осы сандардың барлығын қосамыз да 10 оқушыға бөлеміз. Сонда 17,4 болады. Сонда арифметикалық ортасы 17,4-ке тең болады екен. Келесі оқушылар 5-ші тапсырмада ара қашықтығы 20 км болатын екі ауылдың бірінен екіншісіне 2 турист бір мезгілде шықты. Бірінші туристің жылдамдығы екіншісіне қарағанда 1 км/сағат артық болғандықтан ол екіншісінен 1 сағат ерте келді. Әр туристің жылдамдығын табыңыз. Оқушылар, мінекей есептің берілгені бойынша екі ауылдың ара қашықтығы 20 км. Бірінші туристің жылдамдығы белгісіз, оны x км/сағат деп аламыз, ал екінші туристің жылдамдығы бірінші туристке қарағанда 1 км/сағатқа артық. Оны біз x қосылған 1 км/сағат деп аламыз. Ал енді екеуінің айырмашылығы 1 сағат болып тұр. Жалпы уақытты табу үшін жолды қашықтыққа бөлеміз. Ал енді біз мұнда теңдеу құрып алатын болсақ, екі ауылдың ара қашықтығын бөлеміз. Бірінші туристің жылдамдығына азайтамыз. Екі ауылдың ара қашықтығын бөлеміз екінші туристің жылдамдығына. Екеуінің айырмашылығы бізде 1-ге тең болып тұр. Енді барлығын бір жаққа жинақтайтын болсақ, x-тен 20 азайтамыз. x қосылған 1-ден 20 азайтылған 1 тең болады 0-ге. Енді ортақ бөлімге келтіреміз. Ортақ бөлімі x көбейтілген x қосылған 1 болады. Сонда оқушылар, мұнда біз x қосылған 1-ді береміз. Мұнда біз x-ті береміз, ал мұнда x көбейтілген x қосылған 1-ді толықтай береміз. Енді көбейтетін болсақ, мұнда 20x қосылғаны 20 болады. Мұнда минус 20-ны көбейтеміз x-ке, сонда минус 20x болады. Ал мұнда x көбейтеміз x-ке, x квадрат болады. Минус 1-ге көбейтсек, минус x квадрат болады. Ал мұнда x көбейтеміз минус 1-ге, минус x болады. Тең болады 0-ге. Ортақ бөлімі келтірілді. Енді бөлшектің бөлімін алып тастап, тек қана алымын ықшамдап жазамыз. Мұндағы 20x пен минус 20x қысқарады. Минус x квадрат, минус x плюс 20. Оқушылар осыны толықтай минус 1-ге көбейтіп, насандарды оң қаратып алсақ болады. Яғни оң мәнге айналдырып алсақ болады. Немесе осылай шығара берсек те болады. Дискриминант табатын болсақ, а бізде минус 1-ге тең, б минус 1-ге тең, с 20-ға тең. Сонда минус 1-дің квадраты минус 4 көбейтілген минус 1 көбейтеміз 20. Сонда минус 1-дің квадраты 1 болады, минус 4, минус 1, 20, 80 болады. Қосқан кезде 81 болады. 81 0-ден үлкен x1 мен x2-ні табамыз. Сонда минус b плюс минус түбір астында d бөлінген 2a. Сонда минус b бізде минус 1-ге тең, формулада минус бар, сонда 1 болады, плюс минус түбір астында 81
бөлінген 2 көбейтілген минус 1. Енді түбірасынан шығаратын болсақ, 1 плюс минус 9 болады. Бөлшектің бөлімі минус 2 болады. 1-ге қосамыз 9-ды, бөлеміз минус 2-ге, минус 5 болады. 1-ден азайтамыз 9-ды, минус 8 болады, бөлеміз минус 2-ге, сонда 4 болады. Оқушылар, біз оң мәнді аламыз, сонда бізде бірінші жылдамдығымыз есептің басында жазылған еді, x километр сағат еді, яғни оны x таптық, 4 километр сағат деп аламыз. Ал екінші жылдамдықты x қосылған 1 еді, яғни 4-ке қосамыз 1-ді, тең болады 5 километр сағат. Сонда оқушылар, жауабы бірінші туристің жылдамдығы 4 километр сағат, ал екінші туристің жылдамдығы 5 километр сағат. Оқушылар, келесі соңғы тапсырма. Жерден жоғары лақтырған доптың жерден биіктігін мына формуламен өрнектейді. Мінекей мұнда формуласы берілген. H биіктік ол метр есебімен, ал уақыт, яғни T ол секунд есебімен есептелінеді. А тапсырмасында 2 секунд өткенде доп қандай биіктікте болады. В-да неше секунд өткеннен кейін доп 10 метр биіктікте болады, ал В-да доптың ең жоғарғы биіктігі қандай. Оқушылар, А тапсырмасы бойынша бізде берген бірінші формуланы жазып қояйық. HT тең болады 9T минус 2T квадрат. Енді А тапсырмасы бойынша T2 тең болған кездегі биіктікті есептейміз, яғни T-ның орнына 2-ні қоямыз. Сонда 9 көбейтілген 2 минус 2 көбейтілген 2-ның квадраты тең болады, мұнда 18 болады. Мұнда 4 көбейтеміз 2, 8 болады. Минус 8 тең болады 10 метрге. Сонда бізде T 2 секунд болған кезде биіктігі 10 метр болады екен. Енді Б тапсырмасы бойынша биіктік 10 метр болған кездегі уақыт есептейміз. Сонда 9T минус 2T квадрат тең болады 10 деп аламыз. Енді дұрыстап жазатын болсақ, минус 2T квадрат плюс 9T минус 10 тең болады 0-ге деп алайық. Енді квадрат теңдеуге келтірілді, осы теңдеуді шешетін боламыз. Сонда дискриминант тең болады b квадрат минус 4ac. Оқушылар, мұндағы a бізде минус 2 тең, b 9-ға тең, c минус 10-ға тең. Енді 9-дың квадраты деп аламыз. Минус 4 көбейтілген минус 2 көбейтеміз минус 10-ға. 9-дың квадраты 81, минус 4 көбейтеміз минус 2 плюс 8 болады, көбейтеміз минус 10-ға, минус 80 болады. Тең болады 1-ге, 1 бізде 0-ден үлкен, демек 2 түбірі болады. Сонда T1 мен T2-ні табамыз. Минус b плюс минус түбірасында d бөлінген 2a. D бізде 9-ға тең, формуладағы минус пен минус 9 болады. Плюс минус түбірасында 1, 2 көбейтеміз, a бізде минус 2 тең. Минус 9 плюс минус 1 бөлінген минус 4. Тең болады. Минус 9 минус 1 минус 10 болады. Минус 4-ке бөлетін болсақ, 2,5 болады. Минус 9 плюс 1 8 болады. Минус 4-ке бөлетін болсақ, минус 8-ді минус 4-ке бөлеміз, сонда 2 болады. Сонда жауабы T1 тең болды 2,5 секундқа, ал T2 тең болды 2 секундқа. Енді келесі, яғни соңғы тапсырмасы. В тапсырмасы бойынша доптың ең жоғарғы биіктігі қандай дейді.
яғни максимал биіктікті табамыз. Яғни максимал биіктікті табу деген сөз оқушылар n-ді табамыз. n тең болады, яғни параболаның ең төбесіндегі нүктені табамыз. b квадрат минус 4a-сы бөлінген 4a деген формулаға саламыз. Оқушылар, бізде ең берілген мына теңдеуде a минус 2 тең, мұны жазып қойсақшы. a минус 2-ге тең, b 9-ға тең, ал s 0-ге тең. Яғни мұнда бізде толымсыз квадрат теңдеу берілген екен. Енді осыны қолданып шығарайық. b бізде 9-ға тең, 9-ды квадраттаймыз. Минус 4 көбейтілген a бізде минус 2-ге тең, ал s 0-ге тең. Бөлімінде 4-ті көбейтеміз минус 2-ге. Сонда мынау өрнектен бізде толықтайын 0 шығады. 9-ның квадраты 81 болады. 81-ді бөлеміз минус 8-ге. Сонда минус 10 бүтін мыңнан 125 болады. Сонда оқушылар, жауабы максимал биіктігі, мұнда индекс жазып қояйық, максимал биіктігі тең болады 10 бүтін мыңнан 125 метрге. Оқушылар, өздерін көріп отырғандай 6 есепті толық талдап аяқтадық. Егер түсінбеген сұрақтарың болса, комментарийға жазып сұрасаңдар болады. Сау болыңдар.